том, чтобы все государственные стоматологические поликлиники, которые есть. Конференция барысында мамандар шеберлік сағаттарын өткізіп, тәжірибе алмасты. Біліктілікті арттыру, жан-жақты мамандарды даярлау, стоматологиялың деңгейін арттыру мақсатында ұйымдастырылған шараға елімізден бөлек Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей, Башқұртстан, Польша, Израиль мемлекеттерінен де стоматолог ғалымдар, дәрігерлер қатысты. Бүгінгі таңда Ақтөбе қаласы, жалпы Ақтөбе облысы бойынша алғаш рет стоматологтардың халықаралық Республика Қазақстан бойынша, Қазақстан Республикасы бойынша халықаралық бірінші съезді өткізіп жатыр. Бұл съездің қатысушылары шет елдерден, жалпы Қазақстан бойынша барлық аумақтардан дәрігер стоматологтар жиналды. Шет елдердегі біздің университеттердің партнерлардың ғылыми жетекшілері келді. Турция, Израиль, Россия, Ташкент, Башкирия, Индия. Сол елдердің докладтары. Бұл съез онлайн және офлайн аралас форматта өткізіліп жатыр. Ең басты мақсаты ғылыми нәтижелерді, жаңа практикалық дағдыларды екеуін біріктіріп, оқу процесін енгізу, сол оқу процесін енгізіп, білікті мамандарды даярлау. Онлайн және офлайн түрінде өткен шарада ересектер мен балалардың ауыз қуысында кездесетін патологиялар туралы айтылды. Мамандардың сөзінше, балаларда туа бітті ауыз қуысы, тіс, жақ сүйегінің патологиялары көп кездеседі. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті хирургиялық және балалар стоматологиясы кафедрасының профессора Бақыт Жаналинаның айтуынша, әйелдің жүктілік кезеңіндегі денсаулығына мән берілуі керек. Бет жақ аймағының ахаулары көп туады, бірінші орын алады. Сондықтан да осы проблеманы шешу үшін біз балаларды ғана емес, жүкті әйелдерден бастауымыз керек профилактиканы. Если біз сол жүкті әйелдермен жөндеп жұмыс істесек, балалардың мәселесі де азаяр еді. Өйткені қазір вирусты инфекция көп өте. Өйткені біз COVID ауырып шықтық, сондықтан да осы эпидемия өткеннен кейін вирусты аурулар өте көп. Балаларда ол өте сондай қатты кезеңде өтеді. Сондықтан да осы айтайын дегенім, что жүкті әйелдерді учетқа алып, солармен жұмыс істеу керек. Сонда бізде балалардың тіс және бет жақ аймағындағы аурулары азаяды деп ойлаймын. Екі күнге созылатын конференцияда базалық реанимация бойынша демонстрациялық шеберлік сағаты, балалар стоматологиялық практикасындағы жүйелі асқынулар туралы және ауыз ішілік бейне камераны қолдана отырып, бастапқы пациентке жан-жақты консультация жүргізу алгоритмі тақырыбында мастер-класстар жүргізіледі. Ақбота Мұхамбетәлі, Сергей Калашников, Тәулік.